Ең үздік озық және тиімді технологиялар Хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін 5G желісін қолданып, нарықты жаулаймыз. Тиімсіз санкция. Бірер жыл бұрын Еуропада ақштың ізін ала қытайлық телекоммуникациялық Huawei компаниясын нарықтан ысыру басталды. Ақыры дегендеріне жетіп, кәсіпорын кәрі құрлықтан кетті. Ендігі қызық мынада. Қытай еуропалық шенеуніктердің іс-әрекетінен түк шығынға ұшырамаған, керісінше тағы бір компания шығып, зор пайдаға кенеліп отыр. Counterpoint Research зерттеулеріне сүйенсек, Xiaomi Huawei компаниясының еуропалық нарықтан кетуін тиімді пайдаланды. Есепті кезеңде орта санаттағы брендтік өнімдерін ең көп саудалаған. Бұған ең алдымен тиімді маркетинг және жаңа модельдер желісі арқылы қол жеткізілді. Counterpoint Research мамандары смартфон бағасы орташа есеппен 250-500 доллар аралығында сатылғанын анықтады. Huawei өнімдері де бұған дейін осы шамада саудаланған еді. Xiaomi басты бәсекелесі кеткен соң жыл бойына үздік нәтиже көрсетіп келді. Пайдасын көл-көсір көбейтіп алды. Huawei-дің нарықта болмауы себебінен қытайлық өзге де брендтер алға жылжыды. Oppo мен Vivo кәрі құрлық елдеріне бұрынғыдай емес смартфондарын жиі жеткізетін болған. Әлемде жаңадан пайда болған 5G желісін кімдер көп қолданады? Қытай нарығы. Таяуда Бейжіңде 2021 жылдың қытайлық интернет конференциясы атты жиын өтті. Оны сол елдің интернет қауымдастығы ұйымдастырған. Сөйтіп бірқатар қызық деректер айтылды. Былтыр бұл елде интернет жоғары қарқынмен дамыған және жаңа желіні қолданушылар саны күрт өскен. Қытайда 2020 жылдың соңына қарай 5G қолданушылар саны 160 миллионнан асты. Бұл елде мобильді интернеттің ең соңғы түрі кеңінен тараған. Әлем бойынша қолданушылардың 89% Қытайда тұрады. Ел аумағының 70,4% интернетпен қамтылған. Жалпы тұтынушылар 989 миллион адам. Қытайда әлем бойынша ең үлкен талшықты оптикалық желі жүргізілген 5G желісінің 916 мың базалық станциясы жұмыс істейді. Соған қарамастан ел билігі салаға жаңа инвестициялар тартуда. Жоғары технология енгізіп, өнеркәсіптік өндірісті дамытып, кәсіпорындарға жоғары жылдамдықты интернет жеткізуде көш ілгері. Тағы бір жоба 6G желісі технологиясын әзірлеуді бастап кеткен. Яғни Қытай бұл салада ақшты тағы басып озып, адамзатқа мобильді интернеттің жаңа түрін таныстырмақ. Ғарыштық саяхатқа арналған атом энергиясы. НАСА өкілдері аспан әлеміне аттанатын көлікке ядролық қозғалтқыш дайындауға кірісті. Ол үшін ақштың энергетика министрлігімен бірге реактордың 3 үлгісі жасалған. Әрқайсысы шамамен 5 миллион долларға бағаланады. Тендер жарияланып, жеңімпаздар да белгілі болды. Америкалықтар үшін ядролық қозғалтқышты дайындауға бірнеше компания әзірі. Соның бірі BWX Technologies фирма Lockheed Martin-мен бірлесіп жұмыс істемек. General Atomics Electromagnetic Systems-те X-Energy LLC және Aerojet Rocketdyne атты кәсіпорындармен тығыз ынтымақтастық орнатады. Сосын негізгі мақсат міндеттеріне кіріседі. Тізімде тағы бірқатар компания бар. UltraSafe Nuclear Technologies of Seattle, UltraSafe Nuclear Corporation, Blue Origin және басқалары. Әр келісім шарт мерзімі 12 айға шақталған. НАСА өкілдері ұсынылған жобаларды іріктеп, жаңа технологияға лайықтысын таңдайды. Ядролық қозғалтқыш ғарыштық сапарларды тиімдетеді деген жоспар бар. Уақыты жағынан жылдам әрі тәуекелдерді азайтады дейді мамандары. Роботтар оқушылардың орнына диплом алады. Осымен екінші жыл қатарынан білім беру орындары оқу жылын онлайн форматта аяқтады. Диплом, аттестат тапсыру рәсімдері қашықтан өтіп жатыр. Ал Филиппин үкіметі мәселенің оңтайлы шешімін ұсынды. Олар онлайн әрі офлайн шараны байланыстыратын қызықты формат ойлап тапқан. Тагиг қаласындағы орта мектептің түлектері куәлік тапсыру рәсіміне қашықтан қатысты. Шара бейне байланыс форматында ұйымдастырылды. Түлектердің суреті қозғалатын роботтарға бекітілген. Рәсім Facebook әлеуметтік желісінде тікелей эфир арқылы көрсетілді.